Астанада Руханият партиясының кезектен тыс 9-шы съезі өтіп, 6-шы Жағанова партияның төрайымы болып қайта сайланды. Ал Серікжан Мәмбеталин басшылық қызметтен босатылып, партияның қатарынан шығарылды. Жадыңызда шығар, 6-шы Жағанова Руханияттың бұрынғы басшысы Серікжан Мәмбеталин өткізген 8-ші съезді заңға әрі партиялар жарғы қайшы деп мәлімдеген еді. Мұны кейін бас прокуратурада растады. Осы себепті Орталық сайлау комиссиясы партияны тізімнен шығару туралы шешім шығарды. Руханияттықтар Жағанованың жетекшілігі төмен партияның жұмысы қайта жандана түседі деген сенімде. Астанада өткен 9-шы съезге 106 делегат шақырылып, оның 86-сы жиынға қатысты. Мақсат біреу – бағыт-бағдарды анықтап, партияның тоқырап қалған идеологиясын қайта жаңғырту. Партия құрдымға кетіп бара жатыр. Серікжанға сенім білдіргеніміз үлкен қателік болды, дейді партия төрайымы. Біздің біраз тарихымыз бар. Біз 16 съез өткізіппіз. Әрине, біз елбасымыздың, біздің мемлекетіміздің бағыт-бағдарынан ешқашан ауытқыған жоқпыз. Себебі, қиын кезеңдерде жау жағадан алғанда бөрі етектен алды дегендей болмасын деп, орысша айтқанда «не навредить» деген мәселені әбден ұстап отырдық. Біз ешқашан қоғамдық өмірден басқадан қалып көрген жоқпыз. Біз әрқашан бірде бір сайлаудан қалған емеспіз. Ол партиялардың сайлауы болсын, ол президенттің сайлауы болсын, әрқашан үлкен белсенділік білдіртіп, әрқашан бұл алғашқы сайлау біздің Руханият партиясы қатыспаған. 2010 жылы Мәмбеталин деген азаматқа жаңа бір импульстар болсын, жаңа бір бағыт болсын, бағдар болсын, бір қозғалыс болсын деп едік, онымыз үлкен қателік болыпты. Съезде бас қосқан партия мүшелері мұңдарын айтып шағында. Руханияттың рухы әлсіреп, жұмысы ақсады дейді. Партиямыз қайда кеткенін білмей қалдық. Бір кезі табиғат дедім ме, зеленый дедім ме, бір партиялар басып, Мәмбеталин деген біреу шықты. Бірде бір съезіне де, бір пленумы іштегісіне қатысқан жоқ, ешкім шақырған да жоқ. Қайдан шыққан жер астынан жік-жікті қосқылағы тік шықты деп, оның бір жағында бүтіл біздің ұстабымыздағы ненің бәрін өзгертіп, басқа жақ қалып кетті. Халықпен байланыс жоқ жерде партияның төрағасы болу мүмкін емес. Халықтың арасында да қарым-қатынас жасай алатындай тұлғалар, онда олар партияны ұстай алады деп есептеймін. Съезде қаралған мәселенің бірі Руханиятты бұған дейін басқарып келген Серікжан Мәмбеталинді қызметтен босатып, партия қатарынан шығару болды. Делегаттар бұл ұсынысты бірауыздан қолдады. Мәмбеталинді партия қатарынан шығаруды мен өз басым қолдаймын. Өздеріңіз білесіздер, Астана қаласында ешқандай конференция болмаса, ешқандай пленум болған емес. Съездің Алматыда өткен біз теледидардан қарап байқадық. Таңғалыстық. Бұл қалай? Ал Шынтуайтына келгенде сол 2010 жылдан бастап жалпы республика көлемінде облыс пен қалаларда, аудандарда, ауылдарда партияның өмірінің кішкене үзіліп қалғаны ақиқат. Руханияттың рухын көтеріп, жұмысын жандандыру үшін басшылықты ауыстыру керектігін жақсы түсінген партия мүшелері съезде жаңа басшы тағайында. Партияның төрайымы болып, 6-шы Жағанованың кандидатурасы таңдалды. Сонау Руханият партиясының дүниеге келуінен бастап, осы партияның тізгінін қолына алып, бүгінгі күнге дейін жеткізген 6-шы Қайыржанның елге деген, қоғамға деген тәжірибесі, еңбегі сіздердің көз алдарыңызда өтті. Сондықтан 6-шы Қайыржан қызын бүгінгі съезде осы партияға қайтадан төрайым етіп тағайындауды ұсынамын. Осы партияның өзінің жарғысына сай жұмыс атқаруына, біздің халқымыздың рухын көтеруге, мәдениетін жоғарылатуға атсалысатын партия бола алатындығына сеніміміз мол. Партия өзінің бұған дейін таңдаған жолынан ауытқымайды. Мақсаты өзгермейді, деді 6-шы Жағанова. Руханият әркез демократиялық әрі құқықтық мемлекет құру жолында жұмыс істей бермек. Бір жағынан қателік жасаған өзім, бір жағынан, бірақ әрине мен бақылап отырған адаммын.
Әрине, мен тамыршымын саяси өмірдің. Сондықтан бүгінгі съезді жатпай тұрмай өткіземіз деп, сол елді жинаған мен едім. Бүгін сіздер маған қайтадан өз сенімдеріңізді білдіріп отырсыздар. Бар жігер күшімді осы партияның бағыт-бағдарына арнайын. Руханият 9-шы съезін үстіп сеніммен аяқтады, ал сайлауға 8 күн қалды. Жомарт Қабай, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.